Ақтөбеде колледж студенттері тозығы жеткен автокөліктерді қабылдау және бағалау жұмыстарына көмек береді. Техникалық мамандықты таңдағандар қабылдау бекетінде өндірістік тәжірибеден өтіп жүр. Мамандар оларға қажетті кеңес беріп, жұмыстың қыр-сырын үйретеді. Көліктер Қарағанды қаласындағы утилизация жасайтын зауытқа қайта өңдеуге жіберіледі. Ескі көліктерді сатып алу бағдарламасы 2016 жылдың қараша айында іске қосылған еді. Бүгінгі күні еліміз бойынша 70 мыңға жуық көлік тапсырылған, ал Ақтөбедегі бекет күніне 10 темір тұлпарды қабылдап алады. Жоба іске қосылғалы өңірден 4 мыңға жуық көлік утилизациялауға жіберілген. Жеңіл көлік шамамен 300 мың теңгеге бағаланса, жүк көлігіне 1 миллион теңгеге дейін алуға болады. Облыста 200 мыңға жуық көлік тіркеуде тұр, олардың 20% тозығы жеткен. Автокөлікті тапсырмас бұрын арнайы есептен шығару керек. Көлік құралының ВИН-коды, мына жаңағы шанақтың номері бәрі жазылатын болды. Сонымен қатар айтып кетейін дегенім, біз бүкіл компьютерлік қорымыздан бәрін тексеріп, оның жана кепілде тұрмаған, қарыз жоқ екенін, әкімшілік айыппұл төленгенін, төленбегенін және жаңағы салық төленгенін соның бәрін тексеріп, содан кейін осы анықтаманы берілетін болады бізден.